Тиімді жергілікті басқару билік пен қоғам арасындағы диалогқа негізделген. Әкімдік қаланы дамытуға арналған жобалар, бағдарламалар мен бюджетті әзірлейтін атқарушы орган. Азаматтардың пікірін ескеру үшін жобалар қоғамдық кеңестер мен өкілдік органның қарауына шығарылады. Қоғамдық кеңестер кері байланыс береді, ұсыныстар қалыптастырады және қоғам мүддесін білдіреді. Мәслихат бюджет пен даму бағдарламаларын бекітіп, олардың орындалуын бақылайды. Осылайша, шешімдерді қабылдау ашықтық және есептік жүйесі қалыптасады.